жыл басынан бер елімізде 100-ден астам бала терезеден құлап кеткен. Төтенше жағдайлар министрлігін дерегінше көбіне 2-5 жас аралығындағы балдырғандар осындай қатерге көп ұшырайды. Сондықтан көп қабатты үйдегі терезелерге қауіпсіздік бұғаттаушы қою маңызды, дейді мамандар. Қайғылы жағдай орын алмас үшін тағы не істеу керек? Тілшіміз біліп қайтты. Бұл Астанадағы көп қабатты тұрғын үйлердің бірі. Былтыр мұнда бір жасөспірім терезеден құлады. Қазір төтенше жағдайлар департаментінің мамандары баспаналардағы қауіпсіздік мәселесін реттеуді қолға алып отыр. Вот сейчас именно в летнее время. Қайғылы жағдайлар әсіресе жаздыгүні болады. Ата-аналар жұмысқа кетеді, ал балалар жалғыз қалып жатады. Мұндай кезде бірінші баланың қауіпсіздігін ойлау қажет. Олардың терезеден құлап кетуінің алдын алу шарасын ойлау керек. Тұрғындардың басым бөлігі терезеге бекіткіш тор қояды. Бүгін мамандар бізге келіп тор қою болмайтынын айтты. Бекіткіш торды неге қоюға болмайды? Себебі ол өрт қауіпсіздік ережелеріне сай келмейді. Сәйкесінше оны орнатқандарға 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Оның орнына мамандар блокиратор қоюға кеңес береді. Тіпті бұл істе өздері көмек беруге кіріскен. Жилой фонд, то есть дома повышенной этажности. Тұрғын үй қоры мен көп қабатты үйлер қашанда мемлекет бақылауында. Бірақ бұл үйлерді жаппай тексереміз деген сөз емес. Мамандар тек жоспарлы түрдегі тексеру мен түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Дәл қазір біз бекіткіш тор орналастырылған азаматтармен сөйлесіп, оны айыппұлсыз алып тастауға мүмкіндік беріп отырмыз. Себебі бекіткіш торлар тұрғын үйде өрт болған жағдайда құтқарушылардың эвакуация жұмысына кедергі келтірмеуі тиіс. Қазір пластик терезе орнататын компанияларда құлыптың түр-түрі бар, дегенмен тұрғындар дәл осы бекіткіш торға сұраныс тарттырған. Мәселен, мына компания күніне 100-ге жуық тапсырыс қабылдайды. Мұнда поликарбонатты бекіткіш 25 мың теңге тұрады, ал алюминийден жасалғандар 2 есе арзан. Ал блокираторлардың бағасы шамамен 4,5 мың теңге. При установке блокираторов. Блокираторларды орнатқысы келетіндерге кепілдік бермейміз деп бірден ескерту жасаймыз. Себебі қатты жел соқса, ол жұлынып кетуі мүмкін. Немесе өздігінен бұралатын пластик масаларда уақыт өте істен шығуы мүмкін. Ал бекіткіш торларға жел әсер етпейді. Оған бар болғаны 8-ші номерлі гайка кілті керек. Бірек гайканы кілтпен бұрау арқылы бекіткіш торды қиындықсыз ашып алуға болады. Былтыр балалардың терезеден құлауының 170 оқиғасы тіркелген, ал биылғы жарты жылдың өзінде 102 бала терезеден құлап, 7-і қайғылы жағдаймен біткен, 95-і түрлі жарақат алып ауруханаға жатқызылды. Қазір заң бойынша құрылыс компаниялары жаңа үй салғанда терезелерге қауіпсіздік құлыптарын бірден орнатуы тиіс, алайда оның орындалу барысын әзірге тексеріп жатқан ешкім жоқ. Әлмира Орызбай, Мұрат Әріпханов, 24 кезет.